Сенің адами қасиеттеріңді көре алмайтын адамдар басқалардың көзінде сенің беделіңді құлатуға тырысады. Сіздің адамгершілігіңіз, парасатыңыз, ар ойыңыз басқалардан биік болғанда, олар сіздің беделіңізді құлатуға тырысады. Неге? Неге адамның іші қараңғы болса, ол басқаның нұрын өшіруге тырысады? Сіздің адалдығыңыз олардың екіжүзділігіне қарсы айнадай. Сіздің ішкі тазалығыңыз олардың бет пердесін түсіріп жібереді. Сондықтан олар жаман сөзбенен, күмәнменен, мазақпенен, өсек сөздерменен беделіңізге шабуыл жасайды. Бірақ ең қауіптісі сол шабуылға сенің өзіңе сенімділігің төмен кезіңде ұрынуың. Менімен бір нәрсе дұрыс емес шығар, мен қате жасаған шығармын деген сұрақтар сізді құлдырауға әкеледі. Өзіңізге сеніміңіз болмаса, ылғи біреудің пікіріне тәуелді боласыз. Шын мықты адам өзін жақсы көріп, өз жарығын жасырмайтын адам. Жарық пен ізгілікті көре алмайтындар үшін өзгеруге тырыспаңыз. Не істеу керек? Жаман пікірменен күреспеңіз, сіз оның үстінен өсіңіз. Ішкі беделіңізді дамытыңыз, ол сыртқы беделден 1000 есе артық. Тұрақты болыңыз, сіз тұрақты болсаңыз, уақыт әркімнің бетін ашады. Есіңізде болсын, сізге қарсы шабуыл сіздің биіктігіңіздің ең нақ дәлелі. Ендеше жарығыңыздан ұялмаңыз, әрдайым жарқырап тұрыңыз.